Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, бірінші қарағандар арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағанды облысында педикулезге шалдыққан оқушылардың есінен танып, жансақтау бөліміне түсетіндей. Мектеп дәрігерлері қандай дәрі қолданды? Биттің әуресімен жүргендердің саны қанша? Мейрамгүл Салқынбаеваның материалынан көріңіздер. Қарағандыға православтық жәдігер Богородица Умекчение Злых Сердец иконасы әкелінді. Қаламызда қоғам қайраткері Аманбек Абдыхановты еске алуға арналған волейболдан жарыс ұйымдастырылды. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Қарағандыда көктемгі су тасқыннан зардап шеккен Садовый ауылының жұрты балаларын әлі қызыл судан кеппеген үйлеріне әкетуге мәжбүр. Өйткені лай су баспаналарына лап қойғанда мектепке көшірілген балалардың басы биттеп жатыр дейді ата-аналар. Ал паразиттерді арнайы дәрімен жоймақ болған оқу орнының өкілдерінің кесірінен тіпті бір оқушы жансақтау бөлімінен бірақ шыққан. Мәселенің мән-жайын әріптесім тарқатсын. Бас айналып, бір күнде жеті рет құлағанын айтқан Нұрмақан Еркіннің жақындары мектептің медбикесі мен мұғалімдерін енді сотқа береміз деп бекініп отыр. Өйткені сөздерінше баланың басына түскен биттерді уландырмақ болған медбикенің кесірінен оқушы жансақтау бөлімінен бірақ шыққан. Ал басының терісі зақымданған 16 жастағы қыз иісі жанар жағармайға ұқсас дәрінің ата-анасының рұқсатынсыз берілгенін айтады. Иә, жаман пенсин сияқты иісі бар нәрсе жаққан. Білем қой мен оны, не? Су басқан ауылдарына қайтарылмай, мектепке баспаналар толықтай кепкенше орналастырылған 20-дан астам оқушыны осы оқығыдан кейін ата-аналары үйлеріне жаппай әкетеміз деп отыр. Өйткені сеніп тапсырған балаларымыздан ақыры айырылып қаламыз ба деп қорқады. Енді мына барыптен бәрі сағат шықылып болды. Қалған 24 бала бар, ата-аналар бұны енді бұндай жағдайға қалдырмаймыз, балаларды алып кетеміз. Ертең баламыз біз не болып жатқан, мектепте жүргенде не болып жатқан біз білмейміз. Бірақ мектеп қызметкерлері өздеріне шаң жуытар емес. Дәрігер педикулез дертіне шалдыққан балалардың басын ата-аналардың келісімімен арнайы дәрімен жуғанын айтады. Бізде керосин деген атымен жоқ. Біз 21-ші ғасырда өмір сүріп жатырмыз ғой. Оқушы мен ата-аналар жала жауып отыр. Биттерге қарсы антибит дәрісін жақтық. Ал мектеп директоры бір айдан бері Гагарин ауылының оқу орнында жатқан Садовый елді мекенінің 24 оқушысы толықтай тексерілгенін айтады. Әзірге Нұрмақан Еркінмен бірге педикулез дерті тағы екі баладан анықталыпты. Жұқпалы ауруға өзге оқушылар шалдықпасын деп дәрігерлер олардың да басын арнайы дәрімен жуған екен. Бірақ медбикенің биттерге қарсы қандай дәрінің қолданғанын сараптама анықтайтын болады. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сәуірдің 26-сы күні солтүстігіміздегі алып көрші елден қазақ жеріне ерекше икона келінді. Иса пайғамбардың шешесінің иконасы саналатын жәдігер бүгін Қарағанды қаласына келіп жетті. Бұл киелі православ жәдігері қаламызда мамырдың 11 мен 12 аралығында болады. Аңыз бойынша бұл иконаның отбасындағы қиындықтар мен түрлі дерттерден құтқаратын қасиеті бар екен. Святой-Веден шіркеуінің қабырғасында қасиетті иконаның келуіне байланысты Құдайға мінәжат ету рәсімі өтті. Мұнда жиналған халықтың қарасы да көп болды. Олардың барлығы православ жадыгеріне табынуға келген. Богородица Умекчение Злых Сердец иконасы православ әлемінде аса танымал. Иконада Иса пайғамбарды дүниеге әкелген әйелдің жүрегін жеті қылышпен тіліп жатқаны бейнеленген. Соңғы 20 жыл ішінде икона бетінде майлы тамшылар өзінен өзі пайда бола бастапты. Бұл иконаның тарихына 20 жыл толған дүкеннен барып алған болатын біз көмек сұрап келген ғибадат жасаушы өзіне тиісті көмек алғаннан кейін бұл иконаның ерекше қасиеті барын білдік. Қасиет иконаны қазір түрлі елдерде, шіркеулерде көрсетуге шақырады. Әулияна иконасының алдында қала тұрғындары тағзым етіп жаратушыдан көмек сұрайды. Келген жұрт жақындарына деген махаббатты жоғалтпай жамандықтан сақтасын деп тілейді. Біз Богородицадан көмек сұрап келдік. Ешкімді назардан тыс қалдырмайтынына сенеміз. Келген мәселеміз шешіледі деп ойлаймыз. Әулие Богородица бәрімізге көмек береді. Айта кетейік, ғажайып икона бұған дейін әлемнің бір қатар елдерінде болып келді. Мәселен, Ресей, Қиыр Шығыс, Камчаткада, Алтай мен Жайықты аралаған. Европада және де еліміздің қалаларында да болып қайтты.
Эта святыня отмечена. Бұл ғажайып икона өзінің түрлі қасиеттермен көзге түсті. Адам сенгісіз ғажайыптар жасаған. Біріншіден көптеген келушілер жан тыныштығына ие болды. Ал екіншіден жазылмайтын дерттен осы иконаға тағзым етіп айыққан адамдар да бар. Қала тұрғындарының назарына ғажайып иконаға қарағандылықтар мамырдың 12 сағат 16:00-ге дейін тағзым етуге мүмкіндіктері бар. Айжан Ералқызы, Олжас Ғаббас, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ағымдағы жылы облыс бойынша 7000 түлек мектеп бітіреді. Оның 5000-ы ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысады. Биылғы жылдың жаңалығы мектеп бітіруші түлектер қорытынды аттестаттау мен емтихандар тапсырады. Ал жоғарғы оқу орнына түсетіндер ғана ұлттық бірыңғай тестілеуден өтеді. Тағы бір жаңашылдық, тест тапсыруға қосымша уақыт бөлінді. Биылғы жылы мектеп бітірушілер жаппай қорытынды аттестация мен қорытынды емтихан тапсырмақ. Ал еліміздегі және шетелдік университеттерге баратындар ғана белгіленген орында ОБТ-дан өтеді. Сондай-ақ ғылыми жобалар мен олимпиада жеңімпаздар тестілеуден босатылады. Оған қоса бұған дейін оқушылар тестілеуден өткенде уақыт жетіспейді деп шағымданса, енді ОБТ тапсырғанда тағы да 20 минут қосылады екен. Биылғы жылы тағы да бір өзгешелік. Ол деген уақыт 3 сағат 30 минут болса, биылғы жылдан бастап 3 сағат 50 минут. Ол деген әрбір сұраққа кем дегенде 2 минуттан келетін деген сияқты, ол біздің ойымызша жеткілікті болады. Қарағандыда мектеп бітірушілер мамырдың 29 мен шілденің 9 аралығында емтихан тапсырады. Онда түлектер мектепте қай тілде оқса, сол тілде эссе жазады. Сондай-ақ алгебрадан жазба түрінде есеп шығарып, тарихтан ауызша жауап береді. Ал ОБТ маусымның 20 мен шілденің 1 аралығында ұйымдастырылады. Тест сұрақтары да бұрынғыдай Қазақстан тарихы, математика, арнайы берілген мәтін бойынша және мамандыққа байланысты 2 пәннен тапсырады. Сонымен қатар орыс мектептерінің оқушылары қазақ тілінен, қазақ мектептерінің оқушылары орыс тілінен тестілеуден өтеді. Тест барысында жалпы 120 сұрақ дайындалған. Дайындық барысында әзірге қисынсыз сұрақтар кездескен жоқ дейді білім басқармасының басшысы. Бұл тестілеп дәнбетін біз емес, білім басқармасы оған жауапты емес, бірақ бүгінгі күні біз жаңағы тестілеп тапсырып отқанда ондай әттеген айдын сұрақтарды, дұрыс емес сұрақтарды әлі зерттеп іздеп тапқан жоқпыз. Бірақ ондай сұрақтар болмайды деп 100% мен сізге оны айта алмаймын. Биыл тест тапсыру үрдісі қатарынан 13 жыл бойы өткізілуде. Тест сұрақтары білім және ғылым министрлігінде даярланады. Сондай-ақ министрліктің сайтында дайындық тесті салынған. Көрсеткіш бойынша түлектер ол тестті 50 рет қараған екен. Білім басқармасында алдағы сынақтың сәтті өтуіне сенімділік танытуда. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды мемлекеттік техникалық университеті ректордың бал кешін ұйымдастырды. Өнер сайысы Алаш партиясының 100 жылдығына, Қазақстан қарулы күштерінің 25 жылдығына және Ұлы Жеңіс күніне арналды. Би кешінде 100 жұп өнер көрсетті. Әріптесім Жанайдар Майкеннің бейнематериалында толығырақ. Хан сарайындай безендірілген үлкен залда ақ көйлек киген сұлу қыздар мен ханзада кейпіндегі бозбалалар бүгінгі кештің көркіне айналды. Романтикаға толы ректордың бал кешінде 100-ден астам жұп классикалық бидің 5 түрі бойынша сынға түсті. Әлемге танымал композиторлардың танымал туындыларының аясында жарса би билеген жұптар 100-ден жүйрік шығу үшін барын салуда. Бұл конкурсқа іріктеу кезеңінде 500 адам қатысқан екен, финалдық кезеңге тек 200 үміткер ғана алынған. Классикалық би жарысына қатысу үшін жақсы билеп қана қоймай, оқу үлгерімі де жақсы болып қоғамдық жұмыстарға белсене араласуы керек. Содан кейін ғана ұйымдастырушылардың сынынан өте аласыз. Айта кетейік, бұл кешті ұйымдастырушылар кәсіби мамандар емес, кәдімгі студент жастар. Біз бүгінгі кеш үшін арнайы жеңіл билерді таңдап алдық, себебі мұндай би түрлері көп адамның бірдей қимыл жасауына мүмкіндік береді. Студенттер бір мезгілде сабақ пен биге дайындалғандықтан біраз қиындықтар болды. Жалпы бәрі жақсы өтіп жатыр. Осыдан 5 жыл бұрын ректордың бал кеші университеттің 60 жылдығына орай алғашқы рет ұйымдастырылған болатын. Биылғы шара Алаш партиясының 100 жылдығы және Қазақстан қарулы күштері мен рәміздеріміздің 25 жылдығына арналып отыр. Бал кешінің ашылуында сөз алған техникалық университеттің ректоры Марат Ибатовтың айтуынша, мұндай шаралар жастарды отансүйгіштік пен өнерді сүюге тәрбиелейді. Қадірлі ата-аналар, қонақтар. Жыл сайынғы 5-ші Қарымыту ректорының балына қош келдіңіздер. 2017 жыл Алаш қозғалысының 100 жылдығы, Қазақстан Республикасының рәміздерінің 25 жылдығы және Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің құрылғанына 25 жыл сияқты атаулы мерекелерге толы.
Бүгінгі керемет кешті өткізуге қуат беретін осы іс-шараларды атап айтуға болады. Аталмыш шара коммерциялық бағытқа арналмаған, мұндай кештерге қатысам деушілердің саны жылдан жылға артып келе жатыр дейді ұйымдастырушылар. Тіпті дәл осы ректор балышын ғана техникалық оқу ордасына оқуға түсетіндер де бар екен. У нас есть такие абитуриенты, всегда подходят. Бұл балдың қазір танымалдығы артып келеді. Тіпті оқуға қабылдау жүріп жатқанда кейбір студенттер биыл ректор балы болама деп сұрап жатады. Себебі мұндай ауқымды кештер тек біздің оқу ордасында ғана болып тұрады. Кеш соңында арнайы құрылған комиссия мүшелері ең үздік шыққан жұпты таңдап алды. Жүзден жүйрік шыққан бал ханзадасы мен ханшайымына бас демеушілердің атынан бағалы сыйлықтар табысталды. Қонақтардың пікірінше мұндай би кеші студенттерді патриот болуға шақырып, жастарды шығармашылық пен өнер құдіретін түсінуге баулыйды. Айта кетейік, Қарағанды мемлекеттік техникалық университеті елімізде техникалық университеттердің рейтингінде екінші орында тұр. Ал осынау білім мекемесі ерекше бал кештерін өткізетін арқадағы жалғыз оқу ордасы болып табылады. Жанайдар Мәкен, Олжас Қаббасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Ерлікке тағзым, ардагерге құрмет. Осындай атаумен Мұхтар Әуезов атындағы кітапханада концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Іс-шараға екінші дүниежүзілік соғыс ардагерлері мен студенттер қатысты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай жиындар кітапханада жиі өткізіледі. Өнер кешін ұйымдастырудағы негізгі мақсат жас буынды елін сүюге, патриот болуға үйрету болып табылады. Бұл күні Мұхтар Әуезов атындағы кітапхана екі айтулы мерекені атап өтті. Біріншісі Қазақстан Республикасының қарулы күштеріне 25 жыл толуы, екіншісі жеңістің 72 жылдығы. Мерекелік кешке қаламыздағы Лотан соғысының ардагерлерімен қатар жас буын өкілдері де шақырылған. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай шараларда жиі өткізіп тұруы керек. Себебі өсіп келе жатқан жас ұрпақ ел үшін жанын берген ардагерлерді ұмытпауы тиіс. Соның аясында міне біздің кітапхана үлкен шара өткізіп жатыр. Сол шара енді біздің жас жеткіншектерге үлкен сабақ болады деп ойлаймыз. Бұл мереке ешқашан ешкімнің ұмытылмайтын, бәріміздің жадымызда қалатын мейрам, үлкен мейрам. Мерекелік шараға қатысқандардың бірі Нұр Орда ансамблі. Олар бұл күні әскери патриоттық әндерді орындады. Медет Сүлейменов те осы аталмыш топтың мүшесі. Оның айтуынша, ән арқылы патриоттық сезімді оятуға болады екен. Жалпы Нұр Орда ансамблінің құрамы 8 адамнан тұрады. Ал медеттің негізгі мамандығы криминалист. Көптеген шаралар өтіп жатыр. Өзіміздің істер басқарма департаментінде де жаңа атап өттік. Өзіміздің ардагерлердің мерекелерін осы бүгінгі мерекеге қатысты не айтарым бар, енді барлық ардагерлерді құттықтап өтеміз. Соған кішігірім ән дайындап келгендеріміз бар. Барлықтар өз шамалы ғана қалды ғой, біздің ардагерлердің осы Қазақстан Республикасында. Соған барлықтың құрметімізді көрсетіп отырық. Осы мерекеге байланысты көптеген шаралар ұйымдастырудамыз. Мамандардың пікірінше, мұндай шара аталмыш кітапханада бірінші рет өткізіліп тұрған жоқ. Ал жыл сайын азайып бара жатқан ардагерлеріміздің ерен еңбегін ұмытпауымыз керек. Өйткені олар бізге бейбіт күнді сыйлады дейді ұйымдастырушылар. Айдар Дәуренұлы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Ал аймақтық орталық ұлттық ұлан гвардиясы отан қорғаушылар күніне арналған салтанатты жиын өткізді. Аталмыш жиын жеңістің 72 жылдығына орай ұйымдастырылды. Саптық жиынның соңы мерекелік бағдарламамен жалғасты. Ұлттық ұлан аймақтық орталығындағы жауынгерлік даңқ мемориалына туған топыраққа жете алмай ұрыс даласында мерт болған жауынгерлер рухына арнап гүл шоқтары қойылды. Жиналған қауым ұрыста қаза тапқан майдангерлерді үнсіздікпен еске алды. Артынша офицерлерге мінсіз қызметі үшін медальдары тапсырылды. Ардагерлер сұрапыл соғыста өткен әр күнін еске алып, жеңістің оңай келмегенін айтады. Майдангерлер түрлі құттықтаулармен сый құрметке ие болды. Негізгі мақсатымыз қазіргі таңда негізгі ұлттық қазақстандық патриотизм дейміз. Осы бұл біздің келешек ұрпаққа қажет дүние. Ол жаңағы өткенді еске алып отыру, ұрпаққа оны үйретіп отыру. Жаңағы жас ұландықтар, жас кадеттіктер, осы жас ұрпақ біздің ата-бабамыз бұрынғы ұрпақтар қандай қан майданда қан төккен, осыны біз үнемі оларға сабақ ретінде айтып отырмыз керек, үйретіп отырмыз керек.
Салтанатты жиынға соғыс ардагерлері, кадеттер, ұлттық ұлан қызметкерлері қатысты. 1418 күнге ұласқан сұрапыл соғыста елдің ертеңі, ұрпақтың жарқын болашағы үшін жан аямай шайқасқан барлық майдангерлердің ерлігі ешқашан жұртшылық жадынан өшпек емес. Спорт жаңалықтарымен жалғастырайық. Қаламызда қоғам қайраткері Аманбек Әбдіхановты еске алуға арналған ерлер арасында волейболдан облыстық дәстүрлі турнир өткізілді. Біріншілікке 12 команда қатысты. Аманбек Түсіпханұлы облыстағы құзырлы мекемелерде және аудандарда басшылық қызметтер атқарғаны белгілі. Қайраткерді еске алу турниріне әріптестері мен әкімдік өкілдері қатысты. Жетінші мәрте ұйымдастырылған турнирдің шымылдығы салтанатты түрде әнұранмен ашылды. Марқұмды еске алу турнирі ең алғашқы рет шет ауданында ұйымдастырылған. Аманбек Түсіпханұлы шет ауданы Қарабұлақ ауылында туған. Әбдіхановтың Қарабұлақ жұмыскер ауылдарында атқарған еңбегінің жемісін жергілікті халық әлі күнге дейін пайдаланып келеді. Іскер азамат Жаңарқа Абай аудандарында әкім болып жүріп те халықпен етене араласқан. Облыстық көші-қон және облыстық су шаруашылық басқармаларында басқарған Аманбек аға халық ағарту саласының үздігі. Жаңарқа Абай аудандарының құрметті азамат атақтарымен марапатталған. Осынау азамат ел есінде жарқын бейнесімен қалды дейді әріптестері. Аманбек Шыпқанұлымен анау совет уақытында кейін бері еліміз сол нарықты экономика жолына түскен шейін бірге болдық. Мен ол кісіні өзім аға ретінде, әріптес ретінде жоғары деңгейде сыйлайтын тұрмын. Оған себеп ол кісінің білімі, іскерлігі, ерлігі, былай өз еркек ретінде батырлығы ерекше болады. Салауатты өмір салтын қалыптастыру мақсатында өткізілген облыстық біріншілік 7 жыл қатарынан ұйымдастырылуда. Турнирдің аясы жылдан жылға кеңейіп келеді. Биылғы жылы да елордамыз Астанадан да командалар келді. Жарысты ұйымдастыруда өңірдегі спортты дамыту және алыс ауылдарда кәсіби командалық ойыншыларды қалыптастыру көзделген. Әрине, бұл өзі жарыстың негізгі былай ұйымдастыру шарасы. Бұл жерде облыс шарасында және де мынау біздің аудан жарларда спорттың дамуы, оның ішінде волейболдың дамуы көзделген. Жыл сайын бізде қазір аудандарымызда волейбол дамуы өсіп келе жатыр. Сонымен қатар бұл жерде Астанадан және басқа да қалалардан да өздері жарыскерлер жаңағы үміттеніп осы жерге жарысқа қатысуда. Бұл шараның бір ерекшелігі негізі бұған іріктеу осы жылдың басынан басталған. Қазіргі таңда тек қана осы волейбол саласына ғана өтіп отыр. Келешекте әлі де көре жатармыз деп ойлаймыз. Негізі бұл кісі өзі жаңағы греко-рим күресімен айналысқан. Келешекте енді өсіп өніп жатса, оны да қолға аламыз деген ой бар. Әбдіхановқа арналған ерлер арасындағы волейбол турнирін Аманбек Түсіпханұлы атындағы қор ұйымдастырды. Финалға ойыншылардың ішінен 4 команда іріктелініп шықты. Ақтық сайысқа шыққан Теміртау Ақжал командаларының ойындары да тартыс өтті. Бас төрешінің айтуынша, биылғы турнирге барлық командалар жақсы дайындықпен келген. Қазіргі кезде спортшылардың дәрежесі жоғары. Өйткені ұлттық лигадан, жоғары лигадан командаларда 2 ойыншыдан рұқсат берілді. Негізі деңгей көтерілуде. Қазір өздеріңіз көріп отырсыздар. Қазақ балдарының ойнауында бұл деңгей жақсы көтерілуде. Жақсы өтуде. Жарыс барысында үздік ойыншыларға да қомақты сыйлықтар тапсырылды. Бас жүлдені теміртаулықтар қанжығасына байлады. Теміртау ұжымы кубокпен 500 мың теңге ақшалай сыйлық еншіледі. Бұл жеңімпаз команда республикалық сайыстарда да жүлдемен оралып жүрген көрінеді. Ну, игра была непростая, соперник очень серьезный. Қарсыластарымыз жақсы дайындықпен келген екен. Алғашқы командамен және финалдағы Ақжал мықты болды. Басқа командалар да оңай емес. Биылғы турнир тартысты өтті. Екінші жыл қатарынан бірінші орынды иелендік. Әрине қуаныштымыз. Бірінші орынға Теміртау ұжымы ие болса, 250 мың теңге тағайындалған екінші орынды Ақжал командасы еншіледі. Ал үшінші орынды Астанадан келген команда қанжығасына байлап 150 мың теңге ақшалай сыйлық алды. Төртінші орынның жүлдесі Сарыарқа ұжымына берілді. Оларға 100 мың теңге көлемінде сыйлық табысталды. Жалпы волейбол жарысы көптің көңілінен шықты. Бұл жарыс алдағы уақыттарда да жалғасын таппақ. Айдар Дәуренұлы, Олжас Ғаппасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сондай-ақ шаһарымызда отан қорғаушылар және ұлы жеңіс күніне арналған эстафеталық жарыс өтті. Мереке қарсаңында өткен спорт бәсекесіне қаламыздағы орта білім беретін мектеп оқушылары мен колледж, университет студенттері қатысты. Толығырақ тілші тарқатады.
Оңтүстік шығыс аудандағы шахтерлер даңғылы жарыс өресіне жиналған жас спортшылардың біріншілегі төреші белгісінен соң жүгіруді бастап кетті. Облыстық газеттік мұрындық болуымен осымен 72-ші рет өткізіліп отырған эстафетаға қатысуға білім ордаларынан бастап мемлекеттік мекемелер мен жергілікті кәсіпорындар өкілдері де ниет білдіріпті. Ұйымдастырушылар да биылғы жылғы қатысушылардың саны жылдағыдан көп деп отыр. Сегодня проводится. Бүгін міне дәстүрлі эстафеталық жарысымыз басталды. Биылғы жарысқа жылдағыдай емес қатысам деушілердің қатары көп. Бұл шараны ұйымдастыруға облыстық газеттен басқа қалалық әкімшілік пен спорт басқармасы да атсалысып отыр. Бүгін үздік шыққандарға бағалы сыйлықтарымыз да бар. Эстафеталық жарыс қатысушылардың жас ерекшеліктеріне сай 14 кезеңге бөлінген жалпы қашықтығы 5700 метр болатын жол бойының жартысы мектеп оқушылары жүгіріп өтсе, ересектер 6 шақырым жерді эстафеталық әдіспен бағындыруы тиіс. Міне жеңіс бәресінен алғашқы жеңімпаздарда өтіп жатыр. Айта кетейік, отан қорғаушылар және жеңістің 72 жылдығына арналған эстафеталық жарыс екінші дүниежүзіліктен соң кеңес елдерінде тұрақты түрде өткізіліп келеді. Бүгінде міне сол дәстүрден жаңылмай Қараған шаһарында кезекті жарыс күні өз жалауын көтерген болатын. Айта кетейік, бұл жарысқа қатысуға Қарағанды қаласы бойынша 3000-нан аса адам өтініш білдірген екен. Медина Нұрғалиева бүгінгі жарысқа 101-ші мектептен арнайы келген үміткер. Осымен 3-ші мәрте эстафеталық бәсекеге қатысып отырған жас өреннің спорт саласында едәуір жетістіктері де бар екен. Жеңіл атлетикадан облыстық жарыстың бірнеше дүркін жеңімпаз атанған Медина республикалық жазғы ойындарға да жолдама алыпты. Мен 101-ші мектептен келдім. 16-ші сынып оқушысымын. Және де мен осы эстафетада 3-ші рет қатысып тұрмын. Мен осы эстафетада неше жыл және де осы жылға қатысатынына өте қуаныштымын. Және де мен жеңіл атлетикамен айналысамын. Мен осындай марафондар, эстафеталар көбірек өткізілсін деп армандаймын. Айта кетейік, биылғы эстафетаға қатысам деушілердің жасына шектеу қойылмаған, содан болар кәсіби спортшы болмаса да саламатты өмір салтын ұстанам деуші халықтың бәрі бұл шараға белсене қатысты. Жарыс соңында жеңімпаз мекемелер мен мектептер мадақтама қағаздарымен марапатталып, бағалы сыйлықтар тапсырылды. Жанайдар Мәкенұлдас Хаппасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттардың легі міне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңызбен бөлісіклеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.